Алматыда жылына 900 мыңға жуық адам жедел жәрдем көмегіне жүгінеді. Талай жанды өлімнен арашалап қалуға сеп болып жүрген осы қызмет мамандарына қатысты айтылатын сын да көп. Алайда жедел жәрдем қызметкерлерінің өзі де кейде қауіп-қатерге тап болып жататын жайттар да аз емес екен. Осы орайда олардың қауіпсіздігіне кім жауапты? Осы сауалға жауап іздеп көрген әріптесім Тоғжан Жалғасбекқызы дәл қазір студияға келіп, жедел жәрдем қызметінің жұмысы жайлы толығырақ тәптіштеп түсіндіріп беруге дайын. Тоғжан, кеш жарық. Жалпы жедел жәрдем қызмет керлеріне жиі шабуыл жасау көбейіп кетті. Осы туралы толығырақ айтып өтсең. Кешірім, айгерім, я өкінішке орай, соңғы кездері мұндай жағдайлар жиілеп кеткен. Бір Алматының өзінде соңғы бір жылдың ішінде 4 рет жедел жәрдем көлігінің жүргізушісіне шабуыл жасалыпты. Енді тарқатып айтып өтсем. Қоғамда үлкен резонанс тудырған мысалдың бірі жақында ғана соққыға жығылған Николай Кучмаға қатысты болған жағдай. Есіріңізде болса, 18 қыркүйекте дабыл белгісін қосып, науқасты тасымалдап келе жатқан жедел жәрдем көлігінің жүргізушісін жол үстінде аямай сабап тастаған еді. Жеңіл көлік мінген жүргізуші жол бойы 2 рет жедел жәрдемнің алдын кес-кестеп жол бермеген. Ақыры ашуға мінген ол 103 қызметінің жүргізушісіне жолдың қақ ортасында жұдырғала жөнеледі. Соққыдан жедел жәрдем жүргізушісінің қабағы жарылып, бірнеше жерінен жарақат алады. Водителю не понравилось, что... Мен ол көліктің алдын кескенім жоқ. Екі аралықта орын болғандықтан сонда қарай жүрдім. Өйткені көлікте жедел ота жасалуы тиіс науқас болатын. Жас жігіт бір жаққа асықты ма, немесе ашулы болды ма, білмейм. Ол жедел жәрдем көлігін айналып өтіп, бірнеше рет алдымды ұрады. Кейін тіпті алдыма тұрып алды. Еш негізсіз өзі келіп мен ұра бастады. 103 қызметінің көлік жүргізушісіне күш көрсеткен жігіттің Түркия азаматы екені анықталып ұсталды. 28 жастағы жігітке бұзақылық жасаған үшін айып тағылып, қылмыстық іс қозғалды. Алайда Николай Кучма өзін ұрып соққан азаматқа кешірім беріп, бұл іс екі жақтың татуласуымен аяқталды. Мамандар соңғы кезде дәрігерлердің өздеріне шабуыл жасайтын деректердің көбейгенін айтады. Өкінішке орай фельдшерлер ешқандай қорғанысыз, дейді станция бастығы. Қорғану мәселелері бізде қарастылмаған, бірақ 403 бұйрықта жазылған. Егер келген жедел жәрдемге келген дәрігер, болмаса фельдшер өзіне бір қауіп төнген жағдайда көмекті полиция қызметкерлерін шақырып, солардың қатысуымен көрсетілу керек деген пункт бар. Ал өзіне қауіп төнген жағдайда біздің дәрігерлеріміз машинаның есігін жауып, есікті бекітіп, өзін-өзі қорғануы тиіс. Медицина қызметкерлері халыққа, зардап шегушілерге, науқастарға көмек көрсету үшін арналған қызмет болғандықтан, бізде қандай да бір қару немесе бір қарудың басқа түрін алып жүру бұл әрине орынсыз болады. Қару алып жүру ешбір қисынға жатпайды деген мамандар арнайы қызметтердің қауіпсіздігі қоғамның ортақ мәселесі деп санайды. Және Алматыдағы жедел жәрдем қызметкерлеріне қауіп-қатерден басқа да кедергілер бар көрінеді. Мысалы, бізде жылы комплекстер бар, ол жерде шлагбаум деген бар. Болмаса, көп қабатты үйлердің алдында машиналар қойып тастайды. Енді ол әр жедел жәрдем шақырған науқасқа әр секунд, әр минут қымбат. Алматыдағы медициналық жедел жәрдем станциясында 177 бригада жұмыс істейді. Оның 10 реанимациялық, 23 қарқынды терапия, 19 педиатрлық, 25 дәрігерлік және 100 фельдшерлік бригада. Олар тұрғындардың санына байланысты 10 подстанцияға бөлінген. Қоңыраулар алдымен диспетчерлік орталыққа түседі. Осындағы аға дәрігерлер науқастың жағдайына қарай санатын анықтап, әрі қарай қай подстанциядан қандай бригада баратын шешеді. Қай жеріңіз ауырып жатыр? Жасыңыз құсқан жоқсыз ба? Күтіңіздер, 17-24-те қабылданды. Қала бойынша жұмыс істейтін 10 подстанция оңтүстік, солтүстік, батыс және шығыс аймақ болып 4-ке бөлінеді. Жедел жәрдемнің әр көлігіне GPS жүйесі орнатылған. Яғни диспетчерлер арнайы бағдарлама арқылы әр көліктің қайсысы бос, қайсысы тиісті орынға жеткенін көріп отырады. Рахмет. 3-ші бригада сізге шақырту болады. 3 шақырту. 2-ші подстанцияда 23 бригада жұмыс атқарса, соның 7-і қазір подстанцияда бос тұр. Олар қызмет көрсетуге дайын. 4 бригада қызметті жасап, подстанцияға қайтып келе жатыр. Ол мына ашық жасыл түспен боялған. Мына көк түспен боялған, ол машина заправка жасап жатыр.
Жедел жәрдем қызметіне жалған хабарламамен немесе негізсіз қоңырау шалып шақыратындар да аз емес екен. Әсіресе мереке және демалыс күндері араққа сылқия тойып алып, ерігіп те қоңырау шалатындар бар деп қынжылады мамандар. Микрорайондар қосылып жатыр, сондықтан біз үздіксіз қабылдаймыз. Отырмаймыз даже, бір минут отырмаймыз. Кейде вызов көп болғандықтан ала алмасақ, елде бізге жаман айқайлап ұрсады, боқтайды, бізді қарғайды, біз бәрін көтереміз, бәрін қабылдауға тырысамыз, бәрін жаймен айтамыз, шыдаймыз, өйткені жұмысымыз сондай. 103 қызметінің жұмысына кедергі келтіретіндерге қандай да бір жаза қолданса дейді дәрігерлер. Алдағы уақытта бұл жөнінде тиісті орындарға ұсыныстар тастамақ. Осы қызметкерлердің құқығын қорғау, немесе қауіпсіздігін қорғау ол баршамызға ортақ мәселе. Сол себепті қандай да бір айыппұл жағынан немесе тәртіпсіздікке жаза қолдану жағын қарастырса, әрине артық болмас еді. Өйткені физикалық күш жұмсаудан басқа да, мысалы балағаттық сөздер, немесе бір кедергілер жасау, оның өзі бір жұмыс істеуге, қызмет көрсетуге қиындықтар туғызады. Алматыдағы жедел жәрдем станциясында 12 диспетчер күніне 3000-ға жуық қоңырау қабылдайды. Бір тәулікте әр диспетчер 300-ден 500 адамға көмек жібереді. Шақырылымдар әсіресе күз-қыс мезгілінде, және жазда жеміс-жидектер шыққан кезеңде жиілейді дейді. Алайда шақырғандардың бәріне бірдей бригада жіберіле бермейді. Бір сөзбен айтқанда, жедел жәрдемді көшпелі емханаға айналдыруға болмайды. Көп адамдар сол күнделікті келіп, давлениесін түсіріп кетуін қалайды, болмаса температурасын түсіріп кетуін қалайды, болмаса ауырсындыратын укол салып кетуін қалайды. Ол үшін емханалар бар біріншіден. Екіншіден уақытылы адам өзі қаралу керек. Қуантарлығы Алматыдағы транспорт жүйесіндегі өзгерістер жедел жәрдем қызметіне де пайдасын тигізіп жатыр екен. Бұрын бірінші санатты шақырылымға 18 минутта жететін болса, қазір ол 12 минутқа дейін қысқарған. Біз жедел жәрдем көліктерін сары түске боядық, және олар арнайы сигналдармен және жарықтармен қамтамасыз етілген. Сондықтан жедел болған жағдайда бірінші-екінші категория, үшінші-үш категория ол жедел болып саналады. Сондықтан қай жағдай болмасын, халыққа, жүргізушілерге айтатыным, егер сары түске боялған арнайы сигналмен жабдықталған машина келе жатқан жағдайда, ол әр минут қымбат болғандықтан сол біздің жедел жәрдем көліктеріне жол беруге шақырам халықты. Өкінішке орай, әйгерім, қарабасының ғана қамын ойлап, дабыл қағып келе жатқан жедел жәрдем көлігіне жол бермейтін жүргізушілерді де жиі көреміз. Иә, тоғжан, әйтсе де Құдай бетін әр қылсын дейміз әрине. Өзімізге не болмаса жақынымызға дәл осы жедел жәрдем қызметінің көмегі қажет болатын болса, онда әрбір минут бағалы болатыны тағы бар, иә. Бізге тікелей студияға келіп, тәптіштеп түсіндіріп беріп, маңызды мағлұматымен бөліскен менің әріптесім Тоғжан Аман болатын, ал біз әрмен қарай кеттік.